Армысыздар, ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәулен қызы. Премьер-министр қуатты өңірлер ел дамуының драйвері ұлттық жобасы бойынша жұмысты жандандыруды тапсырды. Жобаның басты мақсаты азаматтардың базалық қызметтерге тең қолжетімділігін қамтамасыз ету, тұрғын үй коммуналдық жағдайлар мен көлік байланысын жақсарту, сондай-ақ елдің транзиттік әлеуетін арттыру болып табылады. 2021 жылы ұлттық жобаны іске асыру ауыз сумен қамтамасыз ету көрсеткішін 96%-ға дейін жеткізуге мүмкіндік берді. Өңірлерді дамыту тұрғысында осы және басқа да шараларды аяғына дейін жеткізу қажет, деді Алихан Смайлов. Халықтың өмір сүру деңгейін арттыру үшін аймақтарда жеткілікті деңгейде дамыту керек. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Жиында сөз алған солтүстік Қазақстан облысы әкімі оңтүстік өңірлердегі халықты солтүстік аймаққа қоныстандыру жобасы аясында 2016 жылдан бастап 11 мыңнан астам адам көшіп келгенін тілге тиек етті. Бұл дегеніміз жоба өз жемісін беріп жатыр деген сөз. Мекен тұрағын ауыстырғандардың еңбекке қабілетіне тоқталып өтсек, 4,6 мың адамның 3,7 мыңы тұрақты жұмыс орнымен қамтылған. 490 отбасы 70 миллион теңгеге өз кәсібін ашқан. Бұл ретте кәсіпкерлерден қазынаға 100 миллион теңгеге жуық салық түскен. Биыл 2556 адамды қабылдау жоспарлануда. Жыл басынан бері 1320 адам немесе квотаның 52% көшіп келді. Отбасы өз ісін ашуға ниет білдірді. Қоныс аударған адамдардың ісін қолдауға 3 миллиард теңге қарастырылған. Қазір 100 отбасы мемлекеттік грант алды. Ауыл ел бесігі жобасы үміт күттірерлік жоба болғанымен барлық аймақта сәтті жүзеге асырылып жатырған жоқ. Мысалы, Қарағанды облысында бөлінген қаражаттың тек 5% ғана игерілген. Оның себебін аймақ басшысы былай түсіндірді. Облыста 26 ауылдық елді мекенде барлық жобалар бойынша міндеттемелер қабылданып, құрылыс жұмыстары басталды. Жұмыстар толық қарқынмен жүргізілуде. Жұмыс көлемдерін асыра орындалу бар. Қараша айына дейін барлық қаражат толық көлемде игерілетін болады. Ал Батыс Қазақстан облысында өзекті мәселелер қатарында көш бастап тұрған жол сапасы, қаржыландыру көлемі өткен жылмен салыстырғанда 2 есе артқанына қарамастан, облыстық және аудандық маңызы бар 4762 шақырым жолдың тек 39% ғана қалыпты күйде. Биыл жол жұмыстарына қазынадан 27 миллиард теңге бөлінген, 360 шақырым жолды қамтитын 60 жоба жүзеге асырылуда. Биыл қаржыландыру көлемі өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге ұлғайып, 27 миллиард теңгені құрады. 94 ауылдық елді мекенге апаратын 360 шақырым жол жөндеу жұмыстарымен қамтылуда. Мемлекет басшысының 2025 жылға дейін жергілікті маңызы бар автожолдардың 95%-ын жақсы және қанағаттанарлық жағдайға келтіру тапсырмасын орындау мақсатында жалпы сомасы 92 миллиард теңгеге әзірленген және жобалау сатысында 100-ден астам жоба бар. Жыл сайынғы тиісті қаржыландыру болған жағдайда қойылған мақсатқа қол жеткізіледі. Премьер-министр Алихан Смайлов аймақ басшыларына жергілікті маңыздылығы бар жолдардың жақсы жағдайда болуын қадағалауды тапсырды. Ұлттық экономика, индустрия және инфрақұрылымдық даму, еңбек және халықтық әлеуметтік қорғау министрліктері мүдделі мемлекеттік органдармен бірлесіп, ұлттық жобаның көрсеткіштері мен іс-шараларының сапалы әрі уақытылы орындалуын қамтамасыз етсін. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнар Омарова, ТДК 42 телеарнасы. Бөрлі ауданына қарасты Жарсуат ауылының жолдары келесі жылы жөндеу көрмек. Ақжолтай хабар күз бен көктемде балшық кезіп жүрген ауыл тұрғындарын қуантты. Жол салу үшін жобалық сметалық құжатты Ақжол партиясының Бөрлі аудандық мәслихат депутаты Серік Дүйсенов өз қаражаты есебінен жасатыпты. Бүгінгі таңда ауылдың 8 көшесінің құжаты дайын. Жарсуаттықтарды қуантқан жаңалық туралы толығырақ келесі сюжетте. Бұл Бөрлі ауданына қарасты Жарсуат ауылдық округі. Құрамына 3 елді мекен кіреді. Округте 1500-ге жуық адам мекендейді. Ауыл тұрғындары көгілдір отын мен ауыз сумен қамтылған десек те, жарсуаттықтарды жолдың жоқтығы қинап келген еді. Көктемде балшықтан, жазда шаңнан көз ашпайтын тұрғындардың көңілі көтеріңкі енді бірнеше жылдан бері шешімін таппай келетін мәселеге нүкте қойылмақ. Ақжол партиясының аудандық мәслихат депутаттары жол салу үшін жобалық сметалық құжатты дайындауға 5 миллион теңге көлемінде қаржы бөлді. Осыған дейін кейбір көшелер деген жүруге ыңғайсыздық, жаяу жүргіншілерге, автотранспорт көліктеріне де қиындау болды. Енді бұл жөлденсе өз шешімін табады деп ойлаймын. Балалардың жүріс тұрысы, мысалы жауын кездерде көктем күз уақыттарында балалардың жүріп тұруына қиындық туғызды.
енді мы асфальт салынатын болса, жақсы жол салынатын болса, балаларға ондай қиындық туар болмайды деп есептеймін. Ақ жолдықтарға тілейтінімін жұмыстарына жеміс, халық сенімінен шығады деп ойлаймын. Аудандық мәслихат депутаты Серік Дүйсенов 90-да ауыл тұрғындармен кездескенде өзекті мәселе ортаға салынғанын айтады. Ақжол партиясының депутаты 8 көшенің жолына жобалық сметалық құжат жасатып, оны сараптамадан өткізген. Өткен жылдың 90-да Жарсуат ауылының тұрғындарымен кездестік. Аудан әкімі осы ауылдың жолын жөндеу үшін жобалық сметалық құжат дайындау туралы ұсыныс білдірді. Ақжол партиясының бөлі аудандық мәслихат депутаттары жобалық сметалық құжаттарды дайындау үшін демеуші болдық. Дайын құжатты сараптамадан өткіздік. Жобалық сметалық құжатты аудан әкіміне бердік. Ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы келесі жылы Жарсуат ауылында 8 көшенің жолын жөндейміз деп уәде берді. Жарсуат ауылының 4 шақырым жолы келесі жылы ауыл ел бесігі бағдарламасы арқылы салынбақ. Ажар Хамитова, Олег Писаренко, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Ақжол партиясының депутаттары Бөрлі ауданында су тасқынынан зардап шеккен азаматтың үйін жөндеп берді. 80 жастан асқан қария сәуірдің бірінде көзді ашып жұмғанша баспанасын су басқанын еске алады. Қиын жағдайға тап болған ақсақалға Бөрлі аудандық мәслихат депутаттары Серік Дүйсенов пен Бақытжан Қадылшиев және Әділ Құбаш өз қаражаттарына күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізді. Ақжол Қазақстанның демократиялық партиясының Батыс Қазақстан облыстық филиалының төрағасының бірінші орынбасары Бағдат Ізмағамбет пен бөрлілік депутаттар бейбіт ағамыздың үйіне барып хал-ахуалын сұрасты. Ақжолдық депутаттар бұл игі бастамаларын партиямыздың 20 жылдығына тарту етті. Ақжол енді партиясына рахметімді айтам, көп-көп рахметімді айтам. Депутаттарына енді бақытты болсын, семьялары аман болсын, айналайын. Ақжол демократиялық партиясының депутаттары жұмыс сапарымен Бөрлі ауданына табан тіреді. Сапар барысында облыстық мәслихат депутаты Бағдат Ізмағамбет партияның белсенді мүшелеріне Қазақстан мемлекетіне 100 жыл төсбелгісін табыстады. Сондай-ақ мүшелікке енді өткен жандарға партия билеті берілді. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалының төрағасының бірінші орынбасары, облыстық мәслихат депутаты Бағдат Ізмағамбет бастаған ақжолдықтар жұмыс сапарымен Бөрлі ауданында болды. Іссапар барысында олар аудан әкімі Еркебұлан Ихсановпен кездесіп, ауданда атқарылған жұмыстарды пысықтап, болашақ жоспарлармен бөлісті. Айта кету керек, облыс бойынша Қазақстанның Ақжол демократиялық партиясының 19 депутаты сайланған болса, оның үшеуі осы ауданнан. Аудан әкімі өз кезегінде партия депутаттарының Бөрліде атқарылып жатқан жұмыстары өте көп екенін айтып, ризашылығын жеткізді. Әкіммен кездескен соң Бағдат Мәдиұлы партия қатарына жаңадан қосылып жатқан бір қатар азаматтарға партия билеттерін салтанатты түрде табыстады. Партиялық билетіңіз енді Ақжолдың қандай да бір бастамасына үнді қосуға құқылыз. Елдің жарқын болашағы үшін атсалысып, аянбай еңбек етіп жүрген жандар да елеусіз қалмады. Олардың бірі Талғат Досқалиев. Көп жылдар Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің сапында адал қызмет етіп, бүгінде партияның ұстанымын белсенді насихаттап жүрген ол партия президиумы атынан Қазақ мемлекетіне 100 жыл медалімен марапатталды. Араларыңызда жаңа әскери салада өзін танытып жүрген ел қорғанысында үлкен азаматтық танытқан бауырларымыз бар екен, соларға Қазақ Республикасына 100 жыл деген осыған дейін бір марапат медаль тағайындалған еді. Еліміздің түкпір-түкпірінде осындай елге танымал еңбегі сіңген азаматтарға біздер партия төрағасының атынан, президиумның атынан табыстап жүрміз. Аталған жиыннан соң халық қалаулылары аудан тұрғындарымен кездесті. Ернұр Үзімов, Олег Писаренко, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Саусағы қансырап жатқанына қарамастан алғашқы көмек көрсетуден бас тартты. Оралда балалар ойын алаңында ойнап жүріп, от басып, екі саусағынан бірдей айырылған баланың әпкесі осылай деп арнамызға шағымын айтты. Хиуаз Доспанова 69 мекенжайындағы жан түршігерлік жағдай осыдан бір апта бұрын орын алыпты. Мәселенің мән жайы Жақсылық Зейнешовтың бейнематериалында. Оқиға дәл осы балалар ойын алаңында болған. 13 жасар Никита осы алаңда ойнап жүріп, от басқан десе де болады. Дәл осында енді ойыншық деуге келмес, бірақ зілтемірмен дәл осылай серпіс үстінде екі бірдей саусағын дәл осы тұсқа салып алыпты. Бұл ойын алаңының салынғанына бір жылдан астам уақыт өтсе де, тұрғындардың айтуынша ешқандай техникалық тексерістен өтпеген. Никитаның жақындары оқиға орнына 2 сағаттан кейін, достарының қоңырауынан кейін дереу жеткен. Алайда жедел жәрдем телефон қоңырауын көтермепті. 27 август күні менің інім
достармен ойнауға шыққан дворға, детская площадкаға. Бізге достары бір-екі сағаттан кейін звандады. Мен інім аттракционда, тренажерда ойнап, қолын саусағын кестіріп алған деп біз жүгіріп келдік. Потом скорый помощь біз звандай алған жоқпыз, потому что телефон алған жоқ. Өзіміз бардық скорыға, бірақ бізді онда қабылдамаймыз деп айтты. Інім қолынан қан ағып жатыр, шоком состояние. И жылап тұр сонда да 103 бізді қабылдамаймыз, детская больницаға барыңыздар деп айтты. Жан түршігерлік жағдайдан кейін Никитаның жүрегі шайылып қалыпты. Дәрігерлер баланың екі бірдей саусағын кесіп тастаған. Жақындары ойнап жүріп отбасқан жасөспірім тұйықтанып бара жатқанына алаңдаулы. Ал ата-аналар ойын алаңдарында мұндай жағдай жиілеп кеткендігін алға тартып, тексеріс керегін айтады. Ата-ана ретінде ойлаймыз, жалпы тексеру керек, жоғарыдан тексеру керек. Депутаттар болсын, министрлік болсын, жалпы қарау керек деп ойлаймын. Жақында өзімнің қызым бір апта болып қалды, қолы құлап, гипсті алып жүріп қазір, горкадан құлап қалдық. Ата-ана да қадағалау керек деп ойлаймын. Қажет ата-ана өз баласына өзі жауапты. Айта кетейік, мұндай жағдай қала бойынша бірнеше рет тіркелді. Қауіпті ойын құралының құрбаны 13 жасар бала болған еді. Денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша, балаға оң қолдың тырнақ фалангаларының 4-5 травматикалық ампутациясы диагнозы қойылған. Жасөспірім амбулаториялық емделуге жіберілді. Зардап шегушінің жақындары аталған мәселе бойынша Абай полиция бөліміне шағым түсірген. Қазір тергеу жұмыстары жүргізілуде. Жақсылық Зинешов, Айболат Жағыпар, Александр Грабрев, ТДК Ақырғы телеарнасы. Ақтөбе облысында банктің чектерін қолдан жасау деректері жиілеп кеткен. Осындай жағдайға тап болған 3 бірдей кәсіпкер полицияға арызбен жүгінген. Қазір алаяқтар ұсталып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Алаяқтықтың бұл түрінің құрбаны болмау үшін не істеу керек? Айдос Мәлікұлы айтады. Бүгінде алаяқтар әртүрлі амалмен елді алдауда. Зардап шеккендердің айтуынша, олар кәсіпкерлерді алдап арбап жалған чектерді көрсетіп кетеді екен. Смартфондағы қосымшаның көмегімен пысықайлар төлем алушының аты мен сомасын жаза отырып, чекті қолдан жасайтын көрінеді. Алаяқтар көбінесе Telegram ботты пайдалана отырып, жалған банктің чектерін көрсетеді. Яғни тауар сатып алар алдында алаяқтар дүкеншіден тауарды алып, тауарды сатып алғаннан кейін телефон арқылы жалған чекті көрсетеді. Бұл арада біз сатушыларға мұқият болуға шақырамыз. Міндетті түрде ақша аударылымы туралы келген SMS хабарламаларды, чектарды мұқият қарап алу қажет. Сатушы смартфондағы аударым туралы хабарлама кейінірек түседі деп алданып қалған. Қазір алаяқтар ұсталып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Алаяқтықтың бұл түріне ұқсас факты бойынша тағы да бірнеше күдікті ұсталды. Олар жалған чектерді қолдан жасағаны үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 190-шы бабы бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Көбінесе алаяқтар үйдің жанындағы шағын азық-түлік дүкендерінде өз ісін жүзеге асырады екен. Жалған чектерді ұсынудың 10-нан астам жағдайы анықталды. Алаяқтың арбауына түспеу үшін қолма-қол ақшасыз есеп айырысуды банк терминалдары арқылы жүргізу керек деп ескертеді полиция өкілдері. Бүгінде бұл тауар үшін төлеудің ең қауіпсіз тәсілі. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабрев, ТДК Ақыркек телеарнасы, Ақтөбеден. Атырау облысы әкімінің орынбасары Бақытгүл Хаменова мен мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасының басшысы Ақылбек Рысқалиевке қатысты сот ісі тағы да кейінге шегерілді. Өйткені Хаменова айыптау сот актісін адвокатсыз алудан бас тартқан. Енді сот отырысы 11 тамызға ауыстырылды. Еске салсақ, Бақытгүл Хаменова 2021 жылдың 22 желтоқсанынан бері Атырауда 145 миллион теңгеге Абай ескерткішін дайындау және орнату бойынша мемлекеттік сатып алу туралы келісім шарт жасаған үшін жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысынан 4,5 миллион теңге пара алды деген күдікпен айыпталған болатын. Ол 10 желтоқсанда ұсталып, жауап алынғаннан кейін уақытша ұстау изоляторына қамалды. Онымен бірге Ақылбек Рысқалиев те қолға түсіп, үй қамақта бұлтартпау шарасы қолданылды. Сондай-ақ ескерткішті жасауға және орнатуға тапсырыс алған Балқыту жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директорына да пара беру фактісі бойынша айып тағылған болатын. В связи с тем, что копия обвинительного акта не вручена. Айыпталушы Хаменова құжатпен қорғаушысыз танысудан бас тартып, айыпталу актісін көшірмесін алмаған. Қылмыстық процессуалдық кодексінің нормасына сәйкес акт көшірмесі айыпталушы қолына тигеннен кейін кемінде 3 күн өткесін сот отырысы болу керек. Сол себепті 11 тамызға шегерілді. Қадірмен телекөрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Сергей, сөз кезегі өзіңде. Спасибо, Айдана. Добрый день, уважаемые телезрители. Вы смотрите новости в эфире телеканала ТДК-42.
Министерство энергетики дифференцирует цены на дизтопливо в зависимости от резидентства, объемов потребления и видов транспорта. Об этом сообщил Булат Акчулаков. Глава ведомства также рассказал, что в Казахстан ежедневно заезжает порядка 4500 единиц грузового транспорта, из которых около 70% – это иностранные машины. Затронули на брифинге и вопросы строительства атомной электростанции. Атомная электростанция – один из главных вопросов к Минэнерго. Рассматривался он со всех сторон и с учетом мирового опыта, сказал глава ведомства. Возведение и эксплуатация – один из важнейших этапов работы. К тому же безопасная эксплуатация АЭС – это кадры, а таковых у нас нет. За неимением атомной электростанции в принципе. А ведь для одной станции нужно порядка 2000 человек – это высококвалифицированные и узкие специалисты. Причем по участку определились, а по технологии пока нет. Поэтому, наверное, на каком-то этапе мы будем договариваться. Возможно, значит, нам придется, и мы уже это делаем, значит, подготавливать свои кадры. Подготовленные кадры должны наработать опыт. То есть они еще должны поработать несколько лет где-то на станциях. То есть мы этим всем занимаемся. Мы предполагаем, что к моменту завершения строительства станции у нас уже будет достаточно, значит, пул таких сотрудников, специалистов, которые не только образование получат, но уже и смогут за эти там 7-10 лет накопить опыт, чтобы потом эксплуатировать. Но тем не менее, все-таки, наверное, первые годы эксплуатацию нужно делать совместно с теми, кто имеет большой опыт. Кстати, для будущей АЭС рассматриваются несколько площадок, например, озеро Балхаш и река Иртыш. Мы когда говорим про озеро Балхаш, если вы обратили внимание, это место расположения первой атомной станции в Казахстане. В принципе, если Казахстан путь к углеродной нейтральности принимает, то другого выхода, как строить несколько атомных станций, нету. То есть Иртыш, безусловно, перспективная площадка. Если с успешным вводом, вообще началом строительства первой станции, возникает второй вопрос, сколько атомных станций будет в Казахстане, и в этом вопросе сейчас обсуждения соответствующие ведутся. Я думаю, что вполне возможно, что вторая атомная станция в Казахстане может появиться на Иртыше в районе города Курчатов. Но что касается бензина, то недостатка в нем нет, и по столице ситуацию с топливом сегодня тоже пояснили. По 92-му бензину 15 тысяч тонн есть на нефтебазах. В пути еще 1600 тонн бензина, всего 17 дней запасов. По «Газэнерджи» мы отдельно разбирались. Они, к сожалению, пропустили процесс закупок и не закупили достаточное количество для «Нур-Султана». Мы менеджменту «Газэнерджи» об этом сказали. Они связались с поставщиками и необходимый объем законтрактовали, и им сейчас поставят. То есть это проблема их логистики. По дефициту электроэнергии цифровой майнинг, который много потребляет электричество, тоже повлиял на общую картину. В прошлом году был дефицит, но он был закрыт за счет перетоков с территории России, и стоит еще учитывать износ электростанции на 70 и более процентов. Так что все возможно, сказали в Минэнерго. У нас при росте потребления возможен дефицит, поэтому мы предполагаем, значит, на первом этапе до ввода новых источников генерации покрыть дефицит за счет перетоков и покупки электроэнергии с территории Российской Федерации. Но технический дефицит возможен, да. Гульнар Умарова, Олег Писаренко, ТДК 42. Премьер-министр поручил активизировать работу по нацпроекту «Сильные регионы. Драйвер развития страны». Его главной целью является обеспечение равного доступа граждан к базовым услугам, улучшение жилищно-коммунальных условий и транспортной связанности, а также повышение транзитного потенциала страны и мобильности населения. К примеру, реализация нацпроекта в 2021 году позволила довести показатель обеспеченности питьевой водой до 96%. Эти и другие меры в плане развитие регионов необходимо довести до конца, сказал Смаилов. Более 1% казахстанцев сталкивались с голодом. Такие данные привели в Бюро национальной статистики. Среди опрошенных есть те, кто боится, что денег на еду не хватит. Это 5,7%. Большинство таких ответов прозвучало от безработных. Ну а чтобы жить стало лучше и жить стало веселее, необходимо развивать регионы в полной мере, уверены в правительстве. Это и трудоустройство, равный доступ граждан к базовым услугам, улучшение жилищно-коммунальных условий и так далее. Например, переселение жителей южных регионов на север уже дало свои плоды, доложил аким Северо-Казахстанской области. Биыл 2556 адамды қабылдау жоспарлануда.
В 2022 году в области планируется принятие 2556 человек. С начала года прибыло 1320 или 52% от квоты. Из них 500 – трудоспособные граждане. Учителями 51, медработниками 30 человек трудоустроено, механизаторы и ветврачи 45, в сферу услуги и торговли 174 человека. На такие проекты, как аул Ельбе-СГ, возлагают большие надежды, однако в разрезе области он реализуется по-разному. Вот в Карагандинской области низкий уровень освоения средств, всего 5%. В области реализуется 47 проектов в 26 сельских населенных пунктах на сумму почти 5,5 миллиарда тенге. Большинство проектов новые, поэтому основная сумма предусмотрена на ноябрь. На август, сентябрь и октябрь конкурсные процедуры проведены. Выполнен определенный объем работы, и до ноября все средства будут полностью освоены. В Западно-Казахстанской области самый низкий показатель по качеству дорог по республике. Из 4762 километров автодорог областного и районного значения только 39% в нормативном состоянии. При этом объем финансирования в текущем году по сравнению с предыдущими годами увеличился более чем в два раза, составив почти 27 миллиардов тенге. Реализуется на данный момент 60 проектов, будет охвачено ремонтными работами 360 километров, разработанные на стадии проектирования на общую сумму 92 миллиарда тенге. Биыл қаржыландыру көлемі өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге ұлғайып, 27 миллиард теңгені құрады. Объем финансирования в текущем году по сравнению с предыдущими годами увеличился более чем в два раза и составил почти 27 миллиардов тенге. Реализуется 60 проектов, будет охвачено ремонтными работами 360 километров дорог, разработанные на стадии проектирования на общую сумму 92 миллиарда тенге. Как бы то ни было, премьер поручил регионам усилить работу по увеличению доли дорог местного значения в нормативном состоянии и многое другое. Ұлттық экономика, индустрия және инфрақұрылымдық даму, еңбек және халықтық. Министерством национальной экономики, индустрии и инфраструктурного развития, труда и социальной защиты населения совместно с заинтересованными госорганами обеспечить качественное и своевременное исполнение показателей и мероприятий нацпроекта. До 1 октября разработать проект концепции развития сельских территорий. Гульнара Умарова, Олег Писаренко, ТДК 42. К решению проблемы плохих дорог в Западно-Казахстанской области подключились депутаты от Демпартии Ак-Жол. Благодаря поддержке партийцев в текущем году составлена проектно-сметная документация на ремонт 8 улиц в поселке Жарсуат Бурлинского района. Работы начнутся в следующем году. В рамках программы АО Ельбе-СГ в поселке Жарсуат Бурлинского района Западно-Казахстанской области планируется ремонт 8 улиц протяженностью 4 километра. Помощь в ремонте дорог оказывают районные депутаты от партии Ак-Жол. Мы депутаты Бурлинского района Маслихата от партии Ак-Жол оказали спонсорскую помощь, разработали проектную сметную документацию и экспертизу. Данная проектная сметная была сдана акиму Бурлинского района. На сегодняшний день проектно-сметная документация на ремонт улиц составлена и одобрена на республиканском уровне. Для жителей поселка это важное событие. Они выражают благодарность представителям партии за оказанную помощь. От имени жителей нашего поселка, нашего Жарсуатского сельского округа выражаем огромную благодарность представителю, депутату партии Ак-Жол. Конечно, без этой помощи, без этой поддержки у нас, конечно, бы не получилось вот так, в таком объеме провести вот эту работу, большую работу. На составление проектно-сметной документации по ремонту дорог от Ак-Жол было выделено 5 миллионов тенге. Данные работы проводятся в рамках 20-летия партии. Работы по ремонту дорог на 8 улицах запланированы на следующий год. Марина Горбук, Олег Писаренко, Асылбек Абекенов, ТДК 42. Кроме активных действий в решении проблемы дорог в регионе, депутаты Демпартии Ак-Жол помогли жителям Аксай восстановить дом после паводка. В апреле текущего года резкое таяние снега привело к повреждению нескольких частных домов. От паводка пострадал и житель города Тенисуразов. Депутаты партии Ак-Жол не остались в стороне и от этой проблемы и оказали помощь в ремонте жилья. Я выражаю большую благодарность депутатам Демократической партии Ак-Жол за оказанную помощь. Дом мы приобрели недавно, он сделан из саманного кирпича, поэтому не выдержал паводка. Сейчас нам сделали ремонт, мы очень довольны. В ходе рабочего визита в Бурлинский район депутатов от Ак-Жола первый заместитель председателя областного филиала Демпартии Багдат Измагомбетов вручил отличившемуся активисту нагрудный знак «100 лет Казахской республики», а тем, кто только стал акжоловцем, партийные билеты.
Депутаты во главе с первым заместителем председателя Западно-Казахстанского областного филиала Демократической партии Казахстана Акжол Багдатом Измагомбетовым в ходе рабочей поездки в первую очередь встретились с акимом района Еркебуланом Ихсановым. На встрече были обсуждены вопросы о проделанной работе, достигнутых успехах. Кроме этого, вступающим в ряды партии Акжол были вручены партийные билеты. Немало людей, которые самоотверженно трудились за светлое будущее страны. Один из них – Талгат Доскалиев, который всю свою трудовую жизнь посвятил службе в силовых структурах республики. В ходе собрания он был награжден медалью «100 лет Казахской республики» от президиума Демократической партии Акжол за активное участие в пропаганде национальной идеи Алаш и в работе партии. Сегодня мы награждаем людей, которые работали долгие годы в силовых структурах. Позже они вступили в ряды нашей партии и сейчас активно продвигают программу Акжола среди населения. А также сегодня мы вручаем партийный билет нашим новым членам партии. Новые люди – это всегда новые идеи и стремления. После торжественной части участники обсудили предстоящие задачи и встретились с жителями села. Альбина Коленова, Олег Писаренко, Александр Грабарев, ТДК 42. В Уральске участились случаи ДТП с участием общественного транспорта. Как правило, аварии происходят из-за несоблюдения водителями правил дорожного движения. В связи с этим правоохранительные органы проводят ОПМ-автобус. Наш корреспондент вместе с полицейскими отправился в рейд и узнал, какие нарушения чаще всего допускают водители автобусов. Ни для кого не секрет, что в наше время большинство людей пользуются общественным транспортом. Причина в том, что это намного дешевле, чем, например, иметь собственный автомобиль. Но кроме цены существуют и другие факторы. Некоторые из них не совсем приятны пользователям общественного транспорта. Так, зачастую автобусы переполнены, и в целях заработка водители не стыдятся нарушать правила перевозки пассажиров. Зачастую при несоблюдении скоростного режима и переполненном автобусе люди при ДТП получают серьезные травмы. В целях профилактической работы и недопущения подобных фактов правоохранительные органами проводится ОПМ-автобус. На текущий момент были проверены 6 организаций юридических лиц по перевозке пассажиров, где выявлены факты отсутствия техосмотра, технически неисправные транспортные. По данным правонарушениям были составлены административные протокола и автомашины были сняты с линии. После устранения данных недостатков они вновь были допущены на линию. Сами водители общественного транспорта утверждают, что ежедневно перед выходом на линию они проводят полный осмотр транспортного средства. Каждый день с утра все это проходим, приезжаем на базу. У нас именно до определенного времени пройти медика, пройти механика, пройти диспетчера, выписываем путевку, график получаем и все, выезжаем на линию. Так сотрудник ДПС постоянно приезжает, также все нас контролирует. Вроде пока все нормально. Добавим, что с начала года по городу произошло 4 ДТП с участием общественного транспорта, один из которых со смертельным исходом. Напомню, что основной причиной ДТП является несоблюдение скоростного режима и вождение автомобиля в нетрезвом виде. Правоохранительные органы города предупреждают автовладельцев быть бдительными и соблюдать правила дорожного движения. Рустам Машарипов, Айболат Джагапаров, Александр Грабарев, ТДК 42. Это были все новости к этому часу. Смотрите нас в социальных сетях и на сайте tdk42.kz. В студии работал Сергей Уланов. Спасибо за внимание и до встречи в следующих выпусках.